Құрметті көрермен, сіздердің назарларыңызда Нұрорда Этнотобе Жанни, Жаңатлекова, Айгирим ханым. Қош келдіңіздер. Және де біздің қонақжай төрімізде кім отыр? Біздің қонақжай төрімізде бәріңізге белгілі. Енді Қазақстанның барлық алу керек. Қазақтың бәрін алған Қазақтың майрасы. Майра апайымыз қонақта бізде. Майра апай, қайырлы таң. Қайырлы таң. Соңғы алған атағым Қазақтың майрасы. Қазақтың майрасы. Өзіме ұнайды. Көңіл күйіңіз қалай таңертең? Тамаша. Қанды ма бүгін? Бүгін демалыс. Әдейсіз демалыс. Қазір айтсам ешкім сенбейді. Мен таңертең бүгін ұйықтаған жоқ. Сіз негізі 24 сағат ұйықтамайтын сияқтысыз. Себебі? Негізі ұйықтаймын, бірақ бүгін сағындырған әндерге келатқанда менен үйқы қашады. Мен бүгін бағдарламам мен отырдым. Дәл ол сағындырған әндерге деп айтып қалды ғой. Жақындағанда Лондоннан хабарласып тұр ғой Майра апай. Бізде Лондонда қазір таң атып жатыр. Таңғы мынандай уақыт. Қазақстанда. Лос-Анджелес. Сол жақтан, Америкадан хабарласып жатыр. Сіздерде кеш болады, бізде таң. Маған қандай ән айтасыңдар, соның авторларын айтты. Үйқы жоқ деген сол ғой. Гүлнұрға айттым. Гүлнұр қаян айтасын сағындырған әндер. Сөйтсем, бұл жақта түнді. Түн бізде үйқыға жататын уақыт. Күндіз болған. Енді Майра апай, ылғида осы жастарды жарыққа шығарып, ел алдына таныстырып жүресіз. Қаншама жобаларыңыз осы күнге дейін елдің назарына ұсынылды. Айгерімді әнмен таныстырсақ, тағы да жаныңызда бір сұлу отыр. Өзіңіз таныстырып өтсеңіз? Жаңа алдарыңыздан айтқан өздерің таныстырдыңдар. Біздің 3-ші курс студенті дәстүрлі музыкада. Ұстазың кім Айгерім? Ербол Сарин. Ербол Сарин. Әрі домбырамен ән салады, әрі біздің Нұрорда фольклорлық этнографиялық ансамблімізбен ән салады. Айгерім. Менің жанымдағы биыл менің классыма келіп оқуға түскен біздің Назерке Нұрбек қызы, 1-ші курс студенті. Біздің тек қана 3-ші курс емес, 1-ші курстың да студенті қандай ән салатын көрсетейік деп алып келдік. Мен бүгін айттым, сұраққа жауап берейін, ән салмайын, өйткені жастарды көбірек көрсетейік. Біздің қазір ғана сахнамызда өнер көрсеткен Нұрорда фольклорлық ансамблі қашан құрылды ма? Құрылғанымызға 1 жыл болды. Осы жерде біз тұсауын кескенбіз, есіңізде болса. Қазақстан ұлттық телеарнасына тек қана басымыз деп рахмет айтамыз. Басқарып отырған Қайрат Бауырмада мен Нөмірхан Ахмет айтам, өйткені ұлттық дүниеге өте үлкен көңіл бөлесіздер. Тұсауымызды кескесіздер. Бүгін міне осы бір 3-4 күн болды Америкадан келгенімізге, жаңа өзің айтып өттің ғой. Концерт болды, кездесулер болды. Содан келген бетімізде тағы да біз өзі құрыла салып Америкаға барғанбыз. Онда елшілік шақырып наурызға Нью-Йорк, Вашингтон қалаларында болдық. Осы жолы елдің бәрі аузы суы тамсанып айтады. Лос-Анджелес, Голливуд көрдік. Өте тамаша. Будапештке де барып қайтыңыз? Оның алдында Венгрия, Сербия. Бір жылдың көлемінде әлемнің бүкіл түкпір-түкпірін аралап шыққан сияқтысыздар ғой? Бүткілін аралаған жоқпыз, бірақ бүткілін аралағымыз келеді. Аралайсыз. Аппетитіміз жаман емес. Құдай қаласа дәм тартса барамыз ғой енді. Айгерім, Назерке, Майра ханым талапшыл ма? Ойбай, оны менен сұрасайшы сен. Енді жасап кеткеніңіз сұрайық өзіңіз. Біздің ұстазымыз өте талапшыл. Біз 1-ші курсқа түсіп жатсақ та, бізге үлкен зор талаптар қояды. Қазақта мынандай сөз бар ғой, құласаң нардан құла деген сияқты. Үлкен-үлкен жетістіктерге жету үшін үлкен мақсат болу керек деп ойлаймын адамда. Ұстазыма сол үшін рахмет айтамын. 1-ші курстан бастап ұйқы өрмейміз. Айналайын деп отырып, Майра апай. Шәкіртті жай ғана теория жүзінде емес, практикада да сынайды. Бұл кісі бірден сахнаға алып шығады, үлкен сахналарға құласаң нардан құла дегенде. Назеркенің қазір бір өнерін көрсек. Әрине. Назеркені де тұсауын кессек. Тамаша әні бар, құсыны сәулем деген. Менің өзім жалпы халық әндерін өте көп білем, жақсы. Бірақ осы әнді мен бірінші рет Назеркеден естідім. Тамаша дауысы, мен үлкен үміт күтем, 1-ші курс болса да. Бәрекелді. Ендеше Назерке, кезек өзіңде. Сахна төріне. Қош келдіңіз дейміз. Назеркеніңіз Майра апайдың қолында қалған бері жатыр ғой. Қабыл алыңыздар. Бері алдында тұрады сол. Қарашы, жарайды. Ал, қолына микрофон бере ғой. Микрофонды. Микрофонды. Шында да қандай кереметі. Әуені де ерекше екен. Халық әндері біздің енді шексіз қазына ғой, қазақ елінің әндері. Майра ханым, алда қандай жоспарлар бар? Жоспарлар жаңа сол әлгі ұйқымызды шайдай ашатын сағындырған әндер ай, және күміс көме жез таңдай біздің кішкентай дарынды балапандарымыз Гүлнұр апайлар сияқты үлкен әншілермен өлең айтады. Қазір соның дайындығы басталды. Сағындырған әндер айда барлық майталман әншілеріміз, соның кейін жастарымыз қатысады. Мен деген осы мықтылардың бәрі қатысады. Жас әншілеріміз де бар. Қашан қай уақытта өтетінде? Алматы қаласында өтеді. Алматы қаласында 18-ші қараша күні, ноябрь. Студенттер сарайында өтеді. Бір күнде екі концерт, сағат 3-7-де. 17-сі күні күміс көмбе жез таңдай. Ой, жұлдыз болғым келсе, бұрынғы бір басқа бағдарламамда айтып жатырмын. Жұлдыз болғым келсе, ол енді біздің дарынды балаларымыз бен жас өспірімдерге арналған. Шаттасатында шында да көптеген жобаларда ал жүріс, осының барлығына шында да күшті қайдан аласыз, біз таңғаламыз. Бүгінде түнмен ұқтамай келмей өтірмін. Күшті өнерден алам, әннен алам, жаңағыдай халық әндерін тыңдаған кезде ұйықтап тұрғандай әсер алам сондай. Сол өнерде жүргендік шығар. Майра апай, сіздің осы Астанаға Қазақ ұлттық өнер университетіне ауысып келгеніңізге де, осы қызметке аз ғана уақыт өтсе де, қаншама жетістіктердің басын қайырып тастадыңыздар. Әлі жететін жетістіктер қаншама. Енді осы орайда осы үлкен өнер ордасының басшысы тарапынан, Айман ханымның да тарапынан таланттарға өте өте зор қолдау көрсетіледі. Өте зор. Бірінші Алла, екінші осы біздің студенттерін жарқырап жүрген, осы біздің Нұрорда фольклорлық ансамблінің шетелге жиі баруы, осындағы үлкен концерттерге қатысуы. Енді бір жыл болды, енді Құдай қаласа, бұдан да қанатымызды кең жаямыз деп ойлаймын. Айман Қожабекіне үнемі қолдау көрсетіп отырады. Осы бір шетелге де хат келіп, бізге шақыру келіп атса, бірден жаңағы жол ақысы, қонақ үй, барлық мүмкіндік жағдай жасалады. Бәрі жағдайды жасайды, жастарға үлкен қолдау көрсетеді. Жалпы бізде ансамбльдер бар, халық оркестрі бар. Өте керемет, биыл 20 жылдық мерекеміз өтті, ел басы келді. Ол кісі бір керемет тамаша сөз айтты. Иә, сонда ол кісінің айтқаны аяғына дейін концертке қатысып. Міне шетелден емес әншілерді біздің осы тамаша университеттің талантты балаларын шақыру керек екен деп осы студенттерден құралған үлкен баға қойып кетті. Біз сонымен өте марқайып қалдық. Шабыттанып қалдық. Майра апай, енді бүгін жексенбі, бізде көріп отырған қаншама көрермендер бар. Өзіңіздің бірауыз тілегіңізді айтсаңыз, бүгінгі жексенбілік таңға деген таңғы тілек. Жексенбі таңғы тілегіміз қабыл болсын, біріншіден. Екіншіден, мен осы тамаша мүмкіндікті пайдаланып, тағы да 18-ші қараша күні, ноябрь, сағат 3-те және 7-де студенттер сарайында сағындырған әндерейдің кезекті саны Алматы қаласында өтеді. Ал 17-ші қараша күні бір күн бұрын жұлдыз болғың келсе деген кішкентай сәби немерелеріңіз, тіпті шөмерелеріңіз болса, аталары, әжелері, мамалары, папалары жетектеп концертке келуге болады. Сағат 5-те басталады. Ал енді мен осы өзіміздің студенттеріміз, осы отырғандардың барлығы біздің студенттеріміз. Мен дәстүрлі өнер музыка факультетінің деканымын. Осы студенттердің барлығы сол тек біздің Назерке эстрада вокал бөлімінде оқиды. Барлығына табыс тілеймін. Бітіргендер магистратураға түсіп, үлкен-үлкен еңбек жолын бастаса деймін. Жаңа түсіп атқанына шыдамдылық тілеймін. Жұмыс көп. Және Қазақстан ұлттық арнаға басымыз деп рахмет айтамыз. Иә, Майра апай, жұмыс көп деп жатырсыз. Сізге де денсаулығыңыз мықты болуын тілейміз. Алдымызда бізге үлгі болып, жарқырап, жайнап жүре беріңіз. Сізге қарап, қаншама қазақтың өнерлі таланттары өсе берсін. Көп рахмет келгендеріңізге. Иә, Майра апай, расында да осы сізді көрсек, бұлақ көріп, көзін ашып жүрген адам елестейді. Сол бұлақтарыңыз ешқашан сарқылмасын, шырағыңыз сөнбесін дейміз. Біздің студиямызға осындай сұп-сұлу арулар мен нағыз ер азаматтарды ертіп келе беріңіз. Қазақ өнері жасай берсін. Рахмет, әумин, айтқандарыңыз келсін. Құрметті көрермен, жексенбілік эфирге берілген уақыт осымен тәмам. Біз сіздермен ертең тағы да қауышамыз. Ертеңгі таңды бізбен бірге қарсы алыңыздар. Иә, апта басы дүйсенбіде өздеріңізбен қайта кездескенше, қымбатты ағайын, жексенбі жақсы өтсін. Біз сіздермен бүгінше ғана қоштасамыз. Әр шаңыраққа бақ келсін, және ол баянды болсын. Сау болыңыздар.